Ебей, кіргендердің бәрі өйстіп шығып жатыр ма? Қумашы, өзің қолы сынған ғой, 2 апта болды сөйтіп жүргеніне. Ә, сонда да біздің медиктерге сенім жоқ негізі ше. Ә, сен қорқып тұрсың ғой негізі. Е, қандай қорқып тұрған, ей? Мойындашы, еркекше қорқып тұрсың ғой негізі. Е, Қумаш, қайда қорқамыз? Е, мен айтамын ғой мынаны ше. Е, жеге, танкі қорқып тұр уколдан. Жоқ, ей, қорқып тұрған жоқ. Е, мен сендерді ойлап тұрмын просто. Мен денем дәу ғой, қалың, сендер арықсыңдар, кірген кезде талып қала ма деп тұрмын да просто ше. О, көке, сен ана терінің ішінен куртка киіп алғансың ба? Иненің бәрін сындырасың ғой сен қазір. Әу, 11 жыл болды осы приколды естіп жатқанымызға. Басқа нәрсе айт, намыстанайын. Ине түгіл, прикол да өтпейтін болыпты ғой бұған. Қалың.